Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты сіздермен бірге Мақпала Субайқызы. Түркістан облысындағы әскери бөлімшеден қару жарақ ұрлаған сарбаздың екі сыбайласы қолға түсті. Олар да уақытша тергеу изоляторына қамалды. Күдіктіден 29 автомат, 24 тапанша және оқ дәрілер тәркіленген. Қару жарақты қолды қылғандар екі тапаншаны 120 мың теңгеге сатып үлгерген. Бірақ жедел іздестіру шарасы кезінде сатылған қару жарақ кері қайтарылды. Қазір осы оқиға бойынша екі бірде қылмыстық іс қозғалды. Ұрлық болған түні әскери бөлімшені күзеткендерде жауапқа тартылмақ. Күдікке ілінгендердің арасында дивизия командирде бар. Әскери бөлімшеден қару жарақ ұрлаған күдікті және оның екі сыбайласы ұсталып темір торға тоғытылды. Қазір олар тергеліп жатыр. Күдіктіден 29 автомат, 24 тапанша және оқ дәрілер тәркіленді. Ол барлық қаруды біртіндеп сыртқа шығарып отырған, кейін сыбайластарының көмегімен сатпақ болды. Еліміздің денсаулық сақтау министрлігі кеше ешқандай ескертусіз карантинге жабылған жолаушылардан кешірім сұрады. Құзырлы ведомство бұл шара қауіпсіздік мақсатында жасалынған алға тартты. Ал Токио Нұрсултан рейсімен келгендер әлгінге дейін аң-таң. Әріптесім Аслан Қаженов жолаушылардың бірімен телефон арқылы байланысып жағдайдың мән-жайын анықтады. Жапония астанасынан ұшып жеткендер түгелдей ауруханаға жатқызылғаны жайында кеше белгілі болды. Қызығы сол, елге оралған жолаушылар қатарларында карантинді лайнерден түсірілген азаматтар болғанын білмеген. Яғни ұшаққа отырар алдында тіпті сапар барысында да оларға ешкім ештеңе ескертпепті. Ұшаққа отыруға келген уақытта төрт жолаушыны, екі әйел адам, екі бала елшіліктің өкілі алып жүргенін көрдік. Тіркеу аймағында да, содан кейін күту аймағында да, тоққа жеткізетін автобусқа дейін оларды шығарып салды. Әрине бізге кішкене күдікті көрінді, бірақ ойымызда ештеңе болған жоқ. Ондай ұшаққа кіргеннен кейін де әуе компанияның барлық қызметкерлері толығымен киімге дайындалған, бетперде емес, бас киім үстілерінде киім, аяқтары, қолдары түгел жабық болды. Ал ұшақ елге жеткен кезде жолаушыларды өткізу терминалына емес, қала сыртына алып кетеді. Ол жерде арнайы аурухана орналасқан. Жапониядан келген 20 жолаушы, оның ішінде 8 экипаж мүшесі түгелдей 2 апталық карантинге жатқызылады. Қасымда Diamond Princess круиздік лайнерінде болған 4 жолаушының келгенін, олардың қолында таза деген анықтама қағаздары болғанымен, коронавирустың инкубациялық кезеңі қазір ұзарған, мерзімі ұзарған, сондықтан оларды бақылауға алатынын, олардың потенциалды вирус тасымалдаушы болуы мүмкін, сәйкесінше олармен тікелей қарым қатынасқа түскен бізге де қауіп төнгендігі сол кезде ғана біліп, сол кезде ғана естіп жатырмыз. Ал денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері жауапкершілікті әуе компаниясына жүктеп отыр. Яғни скат қызметкерлері алдын ала ескерту керек дейді. Әуе компаниясы бұл жағдай жайында алдын ала білді және жолаушыларға ескерткенін хабарламады. Ал біз елге жеткенде барлығын тексеруге кірістік. Круиздік лайнерде болған 4 жолаушы бұған дейін 14 күндік карантинде болған. Барлық тексерістен өткен. Тіпті коронавирус белгілері жоқ деген анықтамасы да бар. Бірақ біз бәрібір қауіпсіздік шараларын қолға алу керекпіз. Тіпті арнайы киімде жүрген экипаж мүшелерін де ауруханаға жатқыздық. Қазір барлық жолаушы тиісті сынамаларды тапсырды. Тіпті кейбірінің нәтижесі шығып та үлгерген. Келген күні, бірінші күні ауыз қуысынан және мұрыннан анализ алынды, содан кейін тамырдан қан алынды. Алғашқы анализдер дайын, ол бойынша барлық рейстің мүшелері де жолаушылар да таза деп шықты. Қанның сынамасы әлі дайын болмай жатыр. Неге сонша ұзақ дегенімде ол 2 күннен 7 күнге дейін жасалады деді, бірақ мен шыдамсыздық танытып өзім Алматыдағы зертханаға хабарлассам, біздің сынама әлі жетпеген. Сонда 2 тәулік бойы ол қан қай жерде деген сұрақ туындап жатыр. Мен де енді ол сұраққа әлі жауап ала алған жоқпын. Жолаушылар карантинде әлі нақты қанша күн боларымыз белгісіз дейді. Аслан Қаженов, Саят Башимов, хабар 24.
Ақмола облысының Целиноград ауданына су басу мүмкін. Қазір одан онда төтенше жағдай жарыланды. Өңір башылығы елді мекен тұрғындарын қауіпсіз аумаққа көшіре бастады. Бұл туралы үкімет отырысында айтылды. Ақмола облысынан бөлек Қарағанды және солтүстік Қазақстан облыстарда көктемгі су тасқынына әзірге дайын емес. Ішкі істер министрі тасқын судан сақтану үшін қазір тиісті шаралар жасалынып жатыр деді. Бірақ кейбір аймақ басшылары бұл іске селқос қарайды екен. Қазір елімізде су басу қаупі бар, 600-ден аса учаске анықталған. Қазгидромет толық ақпаратты 1 наурызда жарияламақ. Көктемгі су тасқыны кезінде 600-ге жуық елді мекен су астында қалуы мүмкін. Олар негізінен Қарағанды, Ақмола, солтүстік Қазақстан, шығыс Қазақстан және Қостанай облыстарында орналасқан. Бұл туралы бүгінгі үкімет отырысында айтылды. Жалпы ішкі істер министрлігі 7 облыстағы ахуалды жіті назарда ұстап отыр. Мамандардың айтуынша, биыл еліміздің кей аумағында қар жылдағыдан 80%-ке дейін көп жауған көрінеді. Бұдан бөлек Қазақстанның басым бөлігінде синоптик наурыздағы ауа температурасы мен жауын шашын мөлшері климаттық нормадан жоғары болады деп болжап отыр. Сондықтан жиында техникалық дайындық мәселесі де пысықталды. Темір жол бойынша біз 600-ден астам 673 қауіпті орындарын былтырғы су тасқын болған жерлерін учаскелерін белгіледік. 42 арнай арналған пойыз дайындадық. Оған қоса автомобиль жолдар бойынша, темір жол бойынша бүкіл инерттік материалдар дайын. Ол жағармай, сосын құм, қиыршық тас, бүкіл сол инерттік материалдар дайын. Ақмола облысында 100-ден аса елді мекен көктемгі су тасқынынан зардап шегуі мүмкін. Ең қауіпті аймақтар Ерементау, Целиноград, Аршалы, Астрахань, Атбасар мен Сандықтау аудандары. Қазір облыста көктем маусымына дайындық басталды. 700 мың текше метр қар полигондарға шығарылды. Қауіп төнген жағдайда топан судың жолын бөгейтін 6 тоннадан астам инертті материал дайындалған. Төтенше жағдайлар департаменті бастығының айтуынша, көктемгі су тасқынмен күреске 2000-дай маман дайын. Қажет болса, оңтүстік өңірлерден құтқарушылар көмекке келуі тиіс. 979 техниканы даярлық қойдық. Әзірге барлық аудандарда қар шығарылуда. Инерттік материалдар жанар жағармай мен қапты әзірленуде. Көкшетауда өткен түнде ірі коммуналдық авария болды. Салдарынан облыс орталығындағы тұрғын үйлердің басым бөлігі сусыз қалды. Диаметрі 800 миллиметрлік магистральдық су құбыры нөмір 2-ші су сору станциясында жарылған. Нәтижесінде бірнеше үйдің астындағы жайды су басқан. Қазір коммуналдық қызмет су сору жұмыстарын жүргізіп жатыр. Аварияның алдын ала себебін мамандар магистральдық желілердің әбден тозғандығынан болған деп түсіндірді. Кәріз құбырларының орнатылғанын 30 жылдан асқан. Мамандардың айтуынша, апат салдары жойылғаннан кейін бір тәулік ішінде су қайта беріледі. Өскеменде өткен жылы ғана ашылған Самал саябағына қатысты шу шықты. Демалыс орнын салуға атсалысқан бірнеше қосалқы компания бас мердігер мекемені сотқа берді. Өткені олар 5 айдан бері тиісті жалақыларын ала алмай сенделіп жүр. Құрылысшылардың айтуынша, қала әкімдігінің ұсынысымен бастапқыда саябақты салу үшін өз қаражаттарын бөлген. Тендер өткен соң анықталатын бас мердігер компания олармен есеп айырысуы керек болатын. Алайда дәл осы тұста шикілік шықты. Эльмира Ахметованың бейнематериалында. Өскемендегі Самал саябағы өткен жылдың тамызында ғана сән салтанатымен ашылған еді. Демалыс әрі спорттық сауықтыру орнында футбол, волейбол, теннис алаңдары шоғырланған. Алайда бұған тер төккен құрылысшылардың еңбегі әлі төленген жоқ. Бас мердігер компания қосалқы құрылыс мекемелерін уәдемен тойдырып келеді. Біз пляж салдық, бүкіл Иртыштан бастап, бүкіл Руслан тазалап, мына пляжға еу балшық ғана мынау нелерін почти бір 30 мың кубтай шығардық, соншама смета бойынша тас алып салдық. Қаншама асфальт кетті, асфальт салғанның өзі бізде 1700 квадратный метр салынды. Қазір енді не ақша жоқ, не түк жоқ жүрміз. Маған бір 3 миллиондай ақша қарыз. Именно
генподрядчиктің организациясы, экспертиза, аналитика. Былықтың басында қала әкімдігі тұр, дейді құрылысшылар. Олар тендер өткенше жұмысты өз қаражаттарыңа бастай беріңдер, артынан есептесеміз деген. Бұл ұсынысты 5 мекеме қабыл алып, іске кірісіп кеткен. Мы начали работать. Біз неге бұл жұмысты бастап кеттік? Өйткені қалалық әкімдік пен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі бізге кепілдік берді. Сендер бастапқыда өз қаржыларыңды бөліп, шаруаны бастай беріңдер. Бас мердігер бәрібір анықталады ғой. Сол кезде қарыздарыңызды аласыздар. Сөйтіп саябақты салуға көмектесесіздер, деді. Осылайша шаруа қарқын алды. Құрылыс күн түн демей үздіксіз жүрді. По этому парку мы асфальт ложили, он проходил горячий. Мы ложили до 4 утра, до 5 утра. Тендер тек шілденің соңында өткізілді. Оны жеңген бас мердігердің саябақты салып бітіруіне бір ай ғана мерзім берілді. Ал шындығында 5 ай бұрын басталған құрылыстың бұл кезде 80% аяқталып қойған еді. Әкімдік бас мердігерге жоба үшін 550 миллион теңгеден астам қаражат бөледі. Алайда ол қосалқы құрылыс компаниялары алдындағы берешегін жабуға асығар емес. Біздің бір білетініміз, осы 550 миллионның 20 миллионның ғана именно по освещению, часть освещения ему принадлежит. А қалған сумманы барлығын субподрядный организациялардың арқасында істелініп біткен дүние. Қазіргі жағдайда ол субподрядный организацияларға 171 миллион қарыз. Именно осы бұл кредиторлар таза осы Самал паркінен құралған. Бас мердігер Александр Хасис болса, банкротқа ұшыраудың алдындам деп ақталды. Сондықтан берешекті өтеуге шамасы жетпей жатқан көрінеді. Алайда денсаулығына байланысты өзі сұхбат беріп, жағдайда ашық түсіндіруден бас тартты. Айта кету керек, саябақтағы кейбір жұмыстар әлі соңына дейін бітпеген. Ендеше ақша қалай толық жұмыс үшін бөлінді деген заңды сұрақ туындайды. Енді бұның егжей-тегжейін прокуратура анықтайды. Бұл сұрақ бақылауда. Қазір қалалық прокуратура барлық тиісті құжаттарды тексеруге алды. Мердігер мекемелер полиция басқармасына да шағымданды. Әкімдік құрылысшыларға көмектесеміз деп уәде берді. Берешек сома бас мердігердің өзге жобаларға қарастырған қаражатынан қайтарылуы да ықтимал. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, хабар 24. Атырау қаласы бойынша бір аптада 500 тонна құрылыс қалдықтары жиналды. Естеріңізге сала кетсек, облыс орталығының ортасындағы Атырау ықшам ауданы құрылыс қалдықтарына көміліп жатқан туралы біздің арна тілшілері дабыл қаққан болатын. Себебі жер телімін алған тұлғалар жерді тегістейміз деген желеумен тасынықтар мен басқа да құрылыс қалдықтарын қоршалмаған учаскелерге төккен. Ол айнала қайтарлықтай залалын тигізіп келді. Осыған орай жергілікті билік қаланы 11 секторға бөліп жаппай тазалық жұмыстарын бастады. Енді заңсыз қоқыс төккендерге полиция арқылы шара қолданылатын болады. Вывоз мусора осуществляется путем... Қалада стихиялық қоқыс үйінділері пайда болуына байланысты біз жеке тұрғындардан құрылыс қалдықтарын тегін қабылдауға шешім шығардық. Сондай-ақ жергілікті полиция басқармасымен бірлесіп аулалар мен ауылдарда түсінік жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Нәтижесінде мүлік иелеріне қатысты 16 материал құзырлы органдарға жолданды. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Индонезия астанасы Жакартада су тасқыны жергілікті тұрғындарды әбігерге салды. Аймақта жауын шашыны бірнеше күн бойы толастамай жауып тұр. Салдарынан шаһардың көптеген ауданы су астында қалды. Халық жарықсыз отыр. Құтқарушылар қауіпті жерлерден адамдарды қайықпен эвакуациялауға кірісті. Мамандар нөсерді Австралия мен Үнді мұхитындағы тропикалық циклонмен байланыстырады. Табиғат апатынан әзірге адам шығыны жайлы ақпарат түскен жоқ. Израиль аумағы кеше түнде тағы атқыланып, Ашкелон мен Сдерот қалаларында дабыл тоқтамады. Палестина радикалдары бұл жолы Израильдің оңтүстігіне ондаған зымыран ұшырды. Бірақ шабуылдан ешкім зардап шеккен жоқ. Ал ақпарға қарағанда Газа секторынан Израильге қарай соңғы 2 күнде 80-ге жуық зымыран ұшырылған. Олардың 70-тен астамын әуе қорғанысы күштері атып түсірді. Израиль жауап ретінде Палестинадағы қарулы топтардың бекіністері мен Сириядағы нысандарға соққы беріп, Газа секторы мен шекарадағы бақылау бекеттерін жапты.
Ланкестер ел аумағын зымыранмен атқылауын тоқтатпаса, біздің қарулы күштерде соққы беруін жалғастыра береді. Егер ланкестік ұйымдардың басшылары талабымызға құлақ аспайтын болса, әлгі қарулы топтардың шабуылына тойтарыс беру үшін кең ауқымды әскери қимылдар жүргізетін боламыз. Үндістанда АҚШ президентінің сапары алдында азаматтық туралы заңға қарсы шеру өтіп, 5 адам қаза тапты. Тағы 35 кісі жарақат алды. Қақтығыс Нью-Делидің солтүстік шығысындағы Маудупур ауданында болды. Шерушілер полицейлерге тас пен шөлмек лақтырып, тәртіп сақшылары оларды тоқтату үшін күш қолданды. Айта кетейік, Үндістанда қаңтар айында азаматтық жөнде заңға өзгертулер енгізілген болатын. Бұл халықтың наразылығын туғызды. Себебі онда Пәкістан, Бангладеш және Ауғанстаннан келген исламнан басқа дін өкілдерінің азаматтық алуы жеңілдетілген. Тұрғындар мұны нәсілшілдік деп айыптап, оны жоюды талап етуде. Нью-Йорк соты Голливудтың бұрынғы кинопродюсері Харви Ванштейнге әйел зорлау ісі бойынша шешім шығарды. 67 жастағы экс-продюсері 5 баптың 2-і бойынша айыпты деп табылды. Ол 2006 жылы өзінің көмекшісі Мириам Хейлиді жыныстық қатынасқа мәжбүрлеп, 2013 жылы стилисті Джессика Манды зорлаған. Бұл әрекеті үшін Вайнштейн 25 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Алайда алқабилер оны қалған 3 айыптау бойынша ақтап шықты. Енді Лос-Анджелес соты экс-продюсердің өзге де істерін қарау тиіс. Германияның Фолькмарзен шағын қалашығында ұйымдастырылған карнавал кезінде 29 жастағы неміс азаматы көлігімен бір топ адамды қағып кеткен. Оқиғадан 30 адам зардап шекті, арасында балаларда бар, ал 7 адам ауыр жарақатпен ауруханада жатыр. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, көлік тізгінін басқарған жүргізуші полицияның қолына түсті. Белгілі болғандай, қаскөй Фолькмарзен қаласының тұрғыны. Оған қатысты қылмыстық іс қозғалды. Күдікті қазір психоневрологиялық ауруханада жатыр. Полиция оқиғаны теракт деп таныған жоқ. Бұл Фолькмарзен қаласы үшін, тіпті Гессен аумағы үшін қайғылы жағдай болды. Халық мерекені тойлауға келгенде осындай жағдайға тап болды. Қаскөйдің бұл әрекетке не үшін барғаны белгісіз. Оқиғаға қатысты тергеу ісі басталды. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде қоғамдық кеңестердің рөлін арттыру көзделіп отыр. Бүгін Нұр Отан партиясының қабырғасында қоғамдық кеңестер мәселесі жөндегі кейбір заң актілеріне өзгерістер енгізуге арналған жиын болды. Бас қосуға мәжіліс депутаттары мен кеңес мүшелері қатысты. Олар жер-жердегі қоғамдық кеңес жұмысын жетілдірудің жолдарын талқыға салды. Мәселені кеңестердің тәуелсіз қызметін қамтамасыз ету, кеңес мүшелерін азаматтық қоғам өкілдері қатарынан сайлау және сандық құрамды белгілеу мәселелері қозғалды. Осында ережелер ақпарат және қоғамдық даму министрлігі әзірлеген заң жобасына енгізілген. Қазір жоба мәжілістің қарауында. Депутат Серік Сейдумановтың пікірінше, әрбір кеңес жұмысының тиімділігін арттыру үшін штаттық қызмет бөлінуі тиіс. Бұл саладағы тәжірибені есеп қалсақ, еліміздегі 234 кеңес пен оның құрамындағы 4000 адамның тәжірибесі ауыз толтырып айтарлықтай. Олардың ұсыныстарын ескерген жағдайда қоғамдық кеңестің қызметін жақсартуға болады. Сондай-ақ мемлекеттік органдар қабылдаған шешімдерге өз ықпалын тигізетін жағдайға жетеді. Қазақстандық каратэшілер Словакия гран-при жарысынан олжалы оралды. Братислава қаласында өткен халықаралық турнирде ұлттық құрама спортшылары 5 алтын ұтып алды. Соның екеуі елордалық жеткіншектерге тиесілі. Жас өспірімдер арасында Николь Цингель, топ жарса Даниил Кан жастар сайысында жеңіске жетті. Айсултан Мадиев 9 жасқа дейінгі өрендер бәсекесінде үздік үштіктен көрініп, ката бағдарламасында жүлде алды. Биыл 40-шы мәрте ұйымдастырылған Словакия гран-приіне 32 елден 2000-нан аса спортшы қатысты. Бүгін Братислава қаласынан жүлдемен оралған балаларды жолдастары мен жақындары елорда әуежайынан құрметпен қарсы алды.
Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.